Ал Актобеде шетелден келгендерді карантинге жатқызатын 3 бірдей стационар ашылды. Ол 440 адамға есептелген. Оған коронавирусқа ПТР сынама тапсырмай, сырт елден келген отандастарымыз 2 тәулікке жатқызылады. Егер вирус анықталса, бірден оқшауланып арнай емдеу орнына жөнелтіледі. Ал ПТР сынамасының қорытындысы жоқ, өзге ел азаматтар мүлде көрмейді. Ал қолдарында тест болған жағдайда уақыты 72 сағаттан асып кетпеу керек. Стационарлар кешеден бастап адам қабылдауға кірісті, содан бері 70-ке жуық адам жатқызылған. Екі бізде авто шегара бар. Ол Жайсан мен Алимбет, Қарғала ауданында және Мартуга ауданында. Алимбетте 40 орындық карантиндық стационар уже ашылып тұр. Жайсанда қазір ашылу дайындалып жатыр 100 орындыққа. Сонымен қатар Ақтөбе қаласында 400 орындық Досжанова атындағы медициналық университеттің жатақхана 3-4 блок дайындалып, ол жерде қабылдап жатыр.